Оңтүстік Кореяда 20 жасқа дейінгілер арасында өтіп жатқан әлем чемпионатының топтық кезеңінің алғашқы ойындары аяқталды. Вьетнам мен Жаңа Зеландия жастары тең түссе, Сенегал Сауд Аравиясын 2-0 есебімен жеңді. Ал Гондурас құрамасы Франция командасына 0-3 есебімен ойсырай ұтылды. Эквадор мен Ақш жастары жеңімпазды анықтай алмады. Тартысты ойын 3-3 нәтижесімен аяқталды. Жастар арасындағы мундиаль маусым айының 11-ші жұлдызына дейін жалғасады.